Армысыздар, құрметті көрермен, басты ақпарат қырнада жаңалықтар студиядан Динара Қонақова. Түркістан облысында өңдеу өнеркәсібі өрлеп келеді. Алдағы жылдары құны 2,5 триллион теңге тұратын 145 жоба іске қосылмақ. Өңірде 20 мың адам жұмыспен қамтылады. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев жұмыс сапары кезінде осы инвестициялық жобаларға арнайы барып танысты. Отандық өндірушілермен де кездесіп, маңызды мәселелерді талқылады. Түркістан мәдени мұралармен ғана шектелмей, ірі өнеркәсіп өлкесіне айналуға бел буды. Алдағы жылдары аймақты туристік орталық қана емес, өңдеу ісі өрлеген өңір ретінде тануымыз мүмкін. Мұнда қарапайым матадан бастап, тұрмыстық һәм өндірісте қолданылатын техникалар шығару жоспарланып жатыр. 100-ден аса жоба жүзеге асырылуда, зауыттардың алды өнім шығаруды бастады. Атқарылған жұмысты көру үшін президент қаланың іргесіндегі СПК Түркістан өндірістік аймағына барды. Өңірдің ірі инвестициялық жобалары осы жерде шоғырланған. Өндірістік парк аумағы 100 гектарға жетеді. Алдымен 30 гектар жерге инфрақұрылым мен коммуникация желілері тартылды. Ірі өңдеу ұшағының бірі БНК Group серіктестігінің цехі. Күллі орталық Азиядағы жаңбырлатып суару жүйесін өндіретін жалғыз зауыт Түркістанда жұмыс істеп тұр. Өндіріске қажетті шикізат та, керек жарақ та өзімізден шығады. Ең бастысы, басы-қасында жүрген мамандардың барлығы Қазақстан азаматы. Жаңбырлатып суару шаруашылығы тіршілік көзін үнемдеуге мүмкіндік береді. Сұраныс өте жоғары. Кәсіпкер жылдың соңына дейін тапсырыс қабылдап қойған, бағасы да шетелдік бәсекелестерінен 20-30%-ға арзан. Су аз кетеді. Өзінің суын жаңағыдай мысалы 20 куб, 30 куб жаңа химияларын жасайтын болса, біздің фрегат арқылы шашатын болса, оларда 40-30% уже экономия болады жаңағы химияларынан. Судан да дәл сондай экономия болады. Әрі уақытылы, бізде автоматтандырылған өзіміздің жүйе бар, жаңағы жаңбырлатып шашу өзінің автоматизациясы бар. Оны сотка арқылы, смартфондар арқылы басқаруға болады. И онда өзінің сағаттарын, өзінің уақыттарын қойған кезде бір кісі, мысалы, уақытын полив жаңа режимдерін қояды, и сол полив режимінде автоматически біздің құрылғылар су шашады. Оңтүстік аймақтарда су үнемдеу технологиясын терең меңгеру маңызды. Ертелеге шаруалар түгел жаңа технологияға көшеді. Уақыт талап осындай. Енді бұл істі Трансу мекемесі жеделдете алады. Биыл кәсіпорын 9000 гектарға тамшылатып суару жүйесін шығаратын өндірісті іске қосты. Шығарып қана қоймай, шаруаларға пайдалану жолдарын үйретеді. Мақсат 2030 жылға дейін 216 мың гектар жерге су үнемдеу технологиясын енгізу. Тамшылатып суару жүйесі суды 2 есеге дейін үнемдеп, өнімділікті 1,5 есеге дейін жоғарылатады. Жалпы бұл жаңағы іске қосылған жобаның құны 650 миллион теңгені құрайды. Жалпы жылына 9000 гектарды тамшылатып суару жаңағы трубаларын шығаруды 9000 гектарға дейін қамтитын болады. Минутына 350 метр шығаратын боламыз. Аз уақытта нәтиже көрсеткен кәсіпорынның бірі жиһаз шығаратын Ақниет холдинг компаниясы. Соңғы 3 жылда компания 50-ге жуық мектепті жабдықтаған. Жайлы мектеп стандартына сай жиһаздар жасайды. Зауыт автоматтандырылған. Жылдам әрі сапалы жасалады. Кәсіпорын басшылығының айтуынша, бұған роботтар көмектеседі. Роботтың артықшылығы бірінші мақсаты бұл бір өзі 20 адамның жұмысын атқарады бір күнде. 24 сағат жұмыс істеуге қауқары бар. Одан кейін бұл робот сапалы түрде құйып шығарады. Жаңағы сварка дейміз ғой, мысалы дәнекерлеу. Дәнекерлеуде бұл 100% роботтай. Робот 100% сваркілейді. Прихватка жасамайды бұл. 100%, 100% құйылады. Және де одақшылақ болмайды. Президент медицина жабдықтары, тоңазытқыш пен мұздатқыш өндіретін кәсіпорындарды аралады. Үлкен көкөніс қоймасына да бардым. Ірі жобалардың қатарында қуатты бу газ қондырғысы, күн және жел электр станциялары, 5 жұлдызды қонақ үйдің құрылысы бар. Сондай-ақ көп ұзамай дрон және бейне бақылау камералары, газ қазандықтары, тұрмыстық техника, тау-кен өнімдері өндіріле бастайды. Алдағы жылдары құны 2,5 триллион теңге болатын 145 инвестициялық жоба жүзеге асырылады. Нәтижесінде 20 мыңнан астам жаңа жұмыс орны пайда болады. 59 жобаны іске асырамыз деп жоспарланған болатынбыз.
жалпы сомасы 142 миллиардтан астам. Соның ішінде қазір таңда 25 жобамыз іске асырылып отыр. Жалпы сомасы 76 миллиард теңге құрайтын. Нәтижесінде жаңадан 800 орыннан астам жұмыс орны ашылды. Облыс экономикасының негізгі көзі ауыл шаруашылығы. Жергілікті шаруалар егістікпен мал бағудан алдына жан салмайды. Агроөнеркәсіп кешені 2030 жылға дейін құны 2 триллион теңгеден асатын өнім өндіреді. Қойылған міндет ауқымды. Түркістан облысында жалпы агроөнеркәсіп кешеніндегі жалпы өнім көлемі алдағы 2030 жылға дейін 2 триллион теңгеден астам жалпы өнім өндіріледі. Ол негізгі ауыл шаруашылығы дақылдарын әр тараптандыру аясында, тыңайтқыштарды ғылыми негізделген нормамен беру аясында және дақылдарды мақта егістігін ұлғайту және тамшылатып суғару жүйелерін қолдану барысы жөнінде баяндалды. Жұмыс сапарымен келген Қасым Жомарт Тоқаев ауылдағы ағайынның өнімдерімен де танысты. Көрмеге табиғи ет, сүт және балық өнімдері, тәттілер мен жеміс жидектер қойылды. Қасым Жомарт Тоқаев кәсіпкерлермен әңгімелесіп, өнімділікті арттыру және су үнемдеу мәселесін талқылады. Ауданда алғашқылардың бірі болып тамшылатып суғару әдісін қолданып мақта нәтижесінде ағын су 2,5 есеге үнемделді. Тыңайтқыштарды тамшылатып суғару арқылы, беру арқылы мақтаның өнімділігі 25 центнерден 60 центнерге көтерілді. Су мәселесі бойынша жолдауымда айттым, су деген үлкен байлық қой. Қалай болса солай оны пайдалану болмайды, әсіресе Түркістан облысында. Су деген қазір күллі дүниеде, әсіресе біздің аймақта тапшы. Президент әдеттегідей жұмыс сапарында ауылдағы ағайынға да соқты. Бұл жолы Бадамға барып тауарлы сүт фермасымен танысты. Кәсіп бастаса ұршықша үйретін оңтүстік кәсіпкерлері бұл жолда өнімділікті арттырудың ерекше жолын тапқанға ұқсайды. Бұл қораның сауын сиырлары осындай классикалық әуендермен күй тыңдайды. Құлақ құрышын қандырған ірі қаралардың сүті бірнеше литрге көп болады екен. Фермада 1600 бас сиыр бар. Олар тәулігіне шамамен 30 литр сүт береді. Жалпы ферма толығымен автоматтандырылған, сиырларды салқындату және желдету құралдары қарастырылған. Байқағандарыңыздай, мұнда малдың қорегі ғана емес, оның көңіл күйі және жайлы өміріне де мән беріледі. 2016 жылы негізі қаланған бұл кәсіпорын қазір сүттен жасалатын барлық тауарды өндіреді. Табиғи өнімге сұраныс жоғары. Жобаға мемлекеттен жеңілдетілген 2,4 миллиард теңге несие берілді. Соның арқасында ферма тәулігіне 25 тонна сүт өңдеп, 20-дан астам өнім шығарады. 20-ға жуық сүт өнімдерін шығарамыз. Оның ішінде 5 түрлі йогурт, 3 түрлі айран, тұзды айранымыз бар, 4 түрлі қаймақ, сары май, құрт. Жалпы осы 20-дан аса сүт өнімдерін шығарамыз. Ең алғашы осы Шымкент қаласынан бастағанбыз, одан кейін Түркістан облысы толығымен қосылды, Қызылорда облысы қосылды. Қазір Жамбыл облысы жартылай қамтамасыз етіп жатырмыз, бірақ алдағы уақытта Жамбыл облысы мен Алматы қаласын толық қамтысақ деген жоспарымыз бар. Сүт фермасына жапсарласа тігін шеберханасы бой көтерді. Ауылдағы қыз келіншектің дені осында жұмысқа тұрған. Мысалы, Алтынай Егізбекова Бадам ауылының тұрғыны. Бала кезінен тігінші болуды армандаған ол осы саланы бітірді. Енді міне жас маманға жақын жерден жұмыста табылды. Осы уақытқа дейін цехта көптеген заказдар болды. Футболкалар, көйлектер, пастельдер, спецодеждалар, военный одеждалар. Жұмыс жағдай өте жақсы. Бізде бір мезгіл ыстық тамақпен қамтылған. Одан бөлек тасымалы бар. Жалақымыз уақытында түседі. Мемлекет басшысы бұл фабрикаға да барды. Кәсіпкер 1,4 миллиард теңге көмек алған. Нәтижесінде жүздеген адамды жұмыспен қамтып отыр. Қазіргі таңда 500 орын бар, тігіншінің орны бар. Перспектива былайша айтқан кезде 1,5 мыңға дейін тігіншілерді жұмыспен қамтамасыз ете аламыз. Түркістанның мақтанышы мақта ісі. Қазір тігін шеберханасы матаны шетелден алып отыр. Бірақ көп ұзамай үлкен зауыт ашылып, өңірдегі мақта 50 мың тоннаға жуық матаға айналады. Бұл істі қытайлық инвесторлар қолға алып отыр. Түркістаннан Бекзат Аманов, Еділ Ермекбаев, Дулат Ентебеков, президент телерадио кешенінің көмегімен 24 кезе.
Солтүстік Қазақстан облысында орақ науқаны жалғасып жатыр. Ауыл шаруашылығы басқармасы берген соңғы мәлімет бойынша қазір бидайдың 70% қамбаға құйылды. Бұл 4 миллион 200 мың тонна. Күзгі дала жұмыстарына 7 мың комбайн жұмылдырылған. Дихандар бітік шыққан егінді дер кезінде жинап алу үшін күндіз-түні дамыл таппай егістік басында жүр. Бұған дейін жаңбыр жауып, жиын-терім барысы 1-2 аптаға тоқтап қалған еді. Орылған өнімнің жартысына жуығы 3-ші класқа жатады. Өңірде 46 элеватормен 300-ден астам астық қабылдау орны бар. Бұл бір мезетте 7 миллион тоннаға жуық өнімді сақтауға жетеді. Биыл бұл кәсіпорындарға егінді кептіруге үкіметтен 20 мың тонна арзандатылған жанар жағармай бөлінді. Қара алтыннан ақ алтынға өтетін кез келді. Алматы облысының Ақши ауылында мыңдап түйе өсіріп, шұбат өндірісін өркендетіп, құрғақ сүт өнімдерін Қытай мен Араб елдеріне экспорттап отырған кәсіпкер Сыдық Дәулетов осында құнды пікір айтты. Оның пайымдауынша жер асты қазба байлықтары уақыт өте таусылады. Ал қымыз бен шұбат өндірісі сарқылмас байлық көзі әрі ұлттың саулығы. Ардақай Барлы тарқатып айтып берсін. Сыдық Дәулетов Алматы облысына Қарақалпақстаннан көшіп келген. 1990 жылдардағы тоқырау кезеңінде екі қолға бір күрек таппай Алматының қан базарында манты сатты. Көп ұзамай Сыдық әбуұлы бар тапқан ақшасына үш түйе сатып алып өсіре бастайды. Содан бері арада ширек ғасырға жуық уақыт өтті. Ол бүгінде өзінің адал еңбек маңдай терінің арқасында Қазақстандағы ең дәулетті адамдардың қатарына қосылды. Жер асты байлығы 10 жыл болсын, 100 жыл болсын таусылады. Сондықтан біз қара алтыннан ақ алтынға, ақ алтын деп отқаным менің мына жер бетіндегі байлықты тиімді пайдалану. Ол ауыл шаруашылығында мына мал өсіру, егін егу. Түйешінің Қазақстан тез арада қара алтыннан ақ алтынға өтіп, агроөнеркәсіптік кешенді жан-жақты дамыту ісін шұғыл қолға алуы тиіс деген сөзінің жаны бар. Мәселен, еліміздегі жанар-жағармай бағасы бүгінде орта есеппен 241 теңге болса, шұбаттың әр литрі 800 мың теңге аралығында саудаланып жатыр. Сыдық әбуұлы 3 жыл бұрын Іле ауданындағы Ақши ауылынан құрғақ түйе сүтін өндіретін зауыт ашты. Миллиард 200 миллионға оқсы инвестиция тартып, ауылымызда зауыт салды, сүтті жағы порошокқа құрғақтандырып, шетел мемлекеттеріне экспортқа шығарып жатыр. Қазіргі таңда Қытай мемлекетіне шығарып жатыр. Бір тоннадай сүт құрғақ өнімдерін мына араб мемлекеттеріне жіберіп жатыр. Шаруашылық күніне 5 тонна түйе сүтін сауып, айына 15 тонна ұнтақталған шұбат шығарады. Өндірілген өнімнің 50% экспортталады. Қалған бөлігі отандық нарықты қамтамасыз етуге бағытталған. Мал баққанға бітеді дегенді қазақ тегін айтпаған. Осыдан 23 жыл бұрын өз кәсібін оншақты түйемен бастаған Сыдық Дәулетовтің шаруашылығында қазір 7500 басқа жуық түйе бар. Болашақта олардың санын 15 мыңға жеткізуді жоспарлап отыр. Ардақ Айбарұлы, Аят Дүйсенбаев, Аманжол Жөнкешев, 24 кейзет, Алматы облысынан. Шетел жаңалықтармен жалғастырайық. Израиль әскері Ливандық Хизболла ұйымының Бейруттегі бас пәтерін әуеден атқылады. Салдарынан екі адам қаза тауып, тағы 70-ден астамы жарақат алған. Еврей елінің қарулы күштер ұйымының жетекшісі Хасан Насралланы кездесе керек. Десе де ирандық Тасим агенттігінің хабарлауынша ол шабуылдан аман қалған. Израиль әскері сондай-ақ Бейрутте Хизболланың қару жасайтын нысандарын, қару сақтайтын қоймалары мен командалық бекеттерін атқылаған. Бірақ ұйым өкілдері қираған үйлерде қару ұстамағанын жария етті. Ливандық топ Израильдің солтүстігіндегі ауылдардағы әскери нысандарға баллистикалық зымырандар жіберген. 60-тан аса зымыран ұшырылып, бір бөлігі атып түсірілген. Аргентинада кедейлік деңгейі шамамен 53%-ға жетті. Бұл Хавьер Милей президентке кіріскен алғашқы 6 айдағы нәтиже. Бұған дейін көрсеткіш 41.5%-ды құраған. Былтыр 90 айынан бері Милей көлік, жанармай және энергетикалық субсидияларды қысқартқан. Сондай-ақ инфляцияны төмендету және мемлекеттік шығындарды азайту үшін мыңдаған мемлекеттік қызметкерді жұмыстан босатты. Мемлекеттік статистика агенттігінің бағалауынша елде 5 миллионнан астам адам жоқшылық зардабын тартып отыр. Ал инфляция деңгейі тамыздан бері 230% құраған. Бұл әлем бойынша ең жоғары көрсеткіш. Панама мен Колумбияны байланыстыратын Дариен дәлізін кесіп өтетін мигранттар саны кейінгі бірнеше айда күрт төмендеді. Ұлттық шекара қызметінің мәліметінше жыл басынан бері мұнда 260 мыңға жуық босқын келген.
Бұл өткен жылғы кезеңмен салыстырғанда 35% төмен. Билік мұны жақында президент болып сайланған жаңа басшының қабылдаған қауіпсіздік шараларымен байланыстырады. Жаңа үкімет орман арқылы өтетін бірнеше бағытты бір жолата тоқтатып, ақшының қолдауымен депортация санын арттырды. Келімсектердің көбі Панаманы кесіп өтіп, Америка шекарасына өтуге тырысады. Олардың көбі Венесуэла азаматтары. Әзірге айтарымыз осы, келесі эфирде кездескенше.